500% табысқа алу тренингтен бір аптада. Осы аптаны шәкірттермен Америка биржасынан 480-500% табыс алу арқылы өте керемет сәтті аяқтадық. Америка биржасынан келіп жатырған әрбір ақша Қазақстанның экономикасына өте үлкен үлес қосады. Яғни менің әрбір шәкіртім адал түрде табыс табу арқылы Қазақстанның экономикасына үлес қосып жатыр десе де болады. Енді біз қандай компаниямен жұмыс жасадық? Біріншісі Critical Metals, бұл сирек құнды металдар, яғни литий, никель сияқты металдарды өндірумен айналысатын компания. Екіншісі Credo Technology, яғни дата центрларға чиптерді өндірумен айналысатын компания. Үшіншісі Intralex компаниясы, яғни дәрі дәрмекті өндірумен айналысатын компания болса, төртіншісі Strategy, яғни софт биткоин. Осы сияқты бірнеше компаниялардың құнды қағаздарын анализ жасау арқылы зерттеп, иә, дұрыс біліммен арзаннан алып, қымбатқа сату арқылы, бастысы адал жолмен осы аптаны кереметтей 500%-бен аяқтадық. Дәл осы мүмкіндікті әрбір адам бастысы адал жолмен жасай алады. Яғни біздің шәкірттердің қатарына қосылғыңыз келсе, білім алғыңыз келсе, онда мен сіздерді күтемін. Комментарийға плюс қалдырсаңыз, толық ақпаратты ала аласыз.